қорлық үшін сотталып, артынан рақымшылдыққа ие болған экс-шенеунік өз әйелін өлтірді деген күдікпен жан түршігерлік ашық ақпараттардан қоғам дүрбелеңге түсті. Отбасылық зорлық-зомбылық, қатыгездік, патриархалдық озбырлыққа шыдамаған әйелдердің жан дауысын еститін және қатаң шара қабылдайтын уақыт жетті деп білеміз. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев қоғамда заң мен тәртіп қатаң сақталуы керек. Сонда ғана еліміз өсіп өркендейді. Бұл мызғымас қағида деп үнемі заңның үстемдігіне, тәртіпке басымдық береді. Заңға бағыну және тәртіпті орнату бұл президент айқындаған құқықтық қауіпсіз, әділет қоғамды құрудың жалғыз жолы. Заңдылық пен тәртіпті қағидатын орнаттыру ісі әрине балаларға қарсы қылмыс, тұрмыстық зорлық-зомбылықпен күрестен бастау алады. Елімізде 2020 жылдан бері бұл салада жүйелі шаралар қабылданып келеді. Депутаттардың ұсынысымен заңнамада бірнеше қатаң өзгерістер енгізілді. Тек қана біреуін мысалға келтірсек, тұрмыстық зорлық-зомбылық болған жағдайда хаттама жасау үшін қазір куәгерлердің айғақтарына, бейне бақылауға сүйене отырып, зорлық-зомбылық жасау фактісі бойынша жәбірленушінің арызынсыз іс қозғау қарастырылған. Бірақ бұған қарамастан зорлық-зомбылықтың толастамауы, әйелдердің құқығын қорғау, балалардың қауіпсіздігін сақтау заңдамасын қатаңдатумен бірге қоғамда қылмысқа мүлдем төзбеушілік принципі, заң мен тәртіптің қатаң сақталуын дәріптеп насихаттауды қажет етеді. Сол кезде ғана қабылданған заңдар сапалы орындалатын болады. Мемлекет басшысы отбасында ойран салатындар жазаға тартылмаса, олар одан бетер басынып кетеді. Мұндай әрекеттер үшін жазаны күшейтетін кез келді деп санаймын деген болатын. Аманат партиясы фракциясы қыркүйекте осы тапсырманы орындау мақсатында Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне әйелдердің құқығын қорғау және балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелеріне арналған заң жобасын шұғыл түрде әзірледі. Заң тұжырымдамасында түзетулер зорлық-зомбылықты қылмыс ретінде тану, педофилдерге өмірбақи бас бостандығынан айыру жазасын кесу, жалпы жаза мен жауапкершілікті күшейту тетіктерін қарастырады. Өкініштісі сол, түсініксіз себептермен заң әлі мәжіліске енген жоқ. Үкіметтік емес ұйымдардың зерттеулеріне сүйенсек, 2021 жылы үйдегі зорлық-зомбылықтың сотқа тек 40% жеткен. Ал олардың 39% ғана 2 сағаттан 3 тәулікке дейін әкімшілік жазамен құтылып кеткен. Қорғансыз қазақ қызының қасіретті тағдырына қалам тербеген Мұхтар Әуезов кезінде қазақ мешел болып қалам демесең, тағылымыңды бесігіңді дүзе, ал оны түзеймін десен, әйелдің хәлін түзе деген сөзі бүгінде өзекті. Отбасындағы зорлық-зомбылықты тоқтату үшін адамның ар-намысын құрметтейтін құқықтық мәдениетті жастар арасында қалыптастыру, адамгершілік құндылықтарға негізделген тәрбие беру, моральдық ұстанымды бекіту, жауапкершілікті күшейту, ең бастысы заңдағы жазаны қатаңдату және оның сапалы орындалуын қадағалау шарт. Осыдан тура бір ғасыр бұрын тіпті алаш зиялылары да қазақ халқының прогрессивті дамуын қоғамдағы қазақ әйелінің ауыр жағдайын шешумен байланыстырды. Қыздарды білімге, өнерге үндеді. Отбасындағы жөнсіз қаталдықты, мейірімсіздіктерді аяусыз ашкерледі. Ал ендігі қазақ әйелінің болашағы, бүгінгі тағдыры бұл баршамызға тікелей байланысты. Сондықтан Аманат фракциясының депутаттары келесі ұсыныстарды енгіземіз. Бірінші, әйелдер мен балалар зорлық-зомбылықтың құрбаны болмас үшін тіпті жеңіл түрдегі зорлық-зомбылық қылмыс деп танылуы қажет. Әйел мен балаға зорлық-зомбылық көрсеткендерге аяушылық танытуға болмайды. Ешкімнің әйел адамдарды қорлап өлтіруге хақы жоқ. Қылмыскерге қатаң жаза берілуін талап етеміз. Екінші, заңнамада тұрмыстағы зорлық-зомбылықтың алдын алатын, қатаң шаралар қабылдайтын, жауапты мемлекеттік органды бекітетін уақыт жетті деп білеміз. Үкіметтің әйелдердің қауіпсіздігін қамтамасыз етуде, сонымен қатар ажырасқан әйелдерге алиментті уақытылы төлеуге бағытталған нақты механизмдерді айқындайтын мемлекеттік саясатты бекітуді сұраймыз. Үшінші, отбасылық зорлық-зомбылықтың профилактикасы мен криминализациясы қарастырылған, бірнеше депутаттардың бастамасымен әзірленген Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне әйелдердің құқығын қорғау, балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелеріне арналған заң тұжырымдамасын мәжіліске теріс арада енгізуін сұраймыз. Ардақты ағайын, мемлекет басшысы атап айтқандай, заң мен тәртіп ішкі тұрақтылықтың кепілі. Заңның үстемдігі қағидаты біздің ең басты бағдарымыз болуы тиіс. Рахмет.